Биыл елдегі жалпы қылмыс деңгейі 12%-ке төмендет. Құқық қорғаушылар 1400 ұйымдасқан қылмыстық топтың жолын кесті. Қоғамдық орындарда орнатыла бастаған сос түймешесі полицияның жылдам әрекет етуіне мүмкіндік ашты. Ал имей кодты тіркеу арқылы телефон ұрлығына тұсау салынды. Адам өлтіру 11%-ке, ұрлық 27%-ке, бұзақылық 28%-ке, денсаулыққа ауыр зиян келтіру 2%-ке азайды. Мал ұрлығына қатысты 661 қылмыстың беті ашылды. 112 қылмыстың топ құрықталып, 614 барымташы ұсталды. Нәтижесінде мал ұрлығы дерегі 14%-ке азайды. Қарақшылық 28%-ке, тона 13%-ке, көшедегі құқық бұзушылықтар 8%-ке төмендеді. Қоғамдық тәртіпті қамтамасыз ету үшін 1 миллион 200 бейнекамера орнатылды. Нәтижесінде 9200 қылмыс ашылып, 513 әкімшілік құқық бұзушылықтың жолы кесілді. Ғарыштық мониторинг арқылы 265 есірткі плантациясы анықталды. Арна операциясы аясында 2,5 мың тонна есірткі тәркіленді. Республика бойынша 8 миллион 200 мың жол қозғалыс ережесі бұзылған. 20500 мас жүргізуші ұсталды. 22 мың адам жүргізуші куәлігінен айырылды. 9 мыңға жуық жалған номері анықталды. Бір жыл ішінде 70-ден астам ұйымдасқан қылмыстық топ және 9 трансұлттық қылмыстық топ жойылды. Бірлескен шаралардың нәтижесінде құқық қорғау органдарымен 75 жасырын есірткі зертханасына тосқауыл қойылды. Есірткіге байланысты 6 мыңнан астам, алаяқтық сипаты бар 20 мыңнан астам заңсыз интернет ресурстары бұғатталды. Бүгінде 9 миллионнан астам құқық бұзушылық анықталды. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 1,5 миллионнан астам. Сонымен қатар, биыл қазақстандықтар ірілі ұсақты құқық бұзушылыққа төзбеу қағидасын ұстана бастағаны байқалды. Бұған әкімшілік құқық бұзушылықтардың 19%-ке көп анықталуы дәлел, дейді сала мамандары. Оның ішінде тұрмыстық зорлық-зомбылыққа төзбеуге заң бойынша нүкте қойылды. 1 шілдеден бастап жәбірленушінің арызынсыз-ақ іс қозғау мүмкіндігі туды. Әр тараптардың қайта татауласуы мүмкіндігі жойылды. Бұрын жәбірленушілердің 60% арызданудан бас тартатын, қазір 94% жағдайда тұрмыстық зорлық-зомбылық жасағандар жауапқа тартылады. Нәтижесінде жауапқа тартылған тирандар саны 3 есе өсті. Бұрын 13 мың ұсталса, биыл 35 мыңнан асты.